Эй, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Қызырәли. Короче, достар, бүгін бізде үшбұрышты үй салатын боламыз. Яғни, достар, скинге мән бермеңдер, сериал түсіріп жатыр едік уже. Яғни, Алик нөмір 4 серияны түсіріп жатырық. Почти несін болдық, жартысын түсіріп жатырық енді. Бізге енді керек заттар ана деревня. Бірақ біз ондайға мән бермейміз. Менде Car Prince деген мод бар. Ойбай, асып кеттім. Яғни мына мод. Босай, бауым, босай. Сәл, достар, қатып жатыр. О, шуш, осақ па не? И осы модпен, короче, біз не істейтін боламыз? Мынау керек емес дейді, ладно. И бізге керегі ол ағаш. Ағаш қайда? Ағаш, тас, осылар керек. Мен қараңдар, достар. Мен обзорымды көргендер білет. Ойбой, тағы қатып жатыр. Мен обзорын көргендер білет, бұл қандай мод екен, короче. Ой. Короче, кеттік ал, ойбай. Оп, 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 оп. Ой. Не істеп кетті мыналар? Былай. Еще мыналар бит сынады екен. И жылжытамыз. Ей, мынау жылжымай ма не? Короче, істейді екен. Істемейді екен, то есть. Что-то менде, достар, бұл Карпренс блок көп қуып кетті. Әкеңнің ауыз. Қазір тұра тұрыңдар, достар, осыны топор үйге бар еді ғой. Әкеңнің ауыз дұрыс тұр, ей. Басты кетірмей. Короче, достар, мынанан бүйтіп істейтін зат жоқ екен. Іздеп отырып, надо, вот, надо шығып кетті. Әкеңнің ауыз сен. Достар, енді мына көп қуатын болған, білмеймін. Алдында да бір рет ойнағанмын, бірақ ол жерде вообще болды, короче. Мынау қойсам, андай не фиолетовый қара болып тұрады, короче, қап не фиолетовый қара болып тұрады. Қойсам тек қана, бірақ былай текстурасы нормально болып тұрады. Білмеймін, бұл не үшін екенін, или может сіздерден шығар. Сіздер тіркелмегендіктен ол сондай болып қалған шығар. Сондықтан тіркеліңдер, достар. А, топас дубина. Достар, мынау 1.7.10-ға істейді екен ғой. Броника альфаға. Менікі броника ғой кәдімгі. Мынау соған істейді, достар. Бәсе, кусок дерева болып жүрмін ғой. Короче, бірінші несін? Ой, короче. Ағаш істейміз енді. Достар, жақында сериал шығады уже. Уже біз жартысын түсіріп болдық. Ештеңе қарамай. Мына 1.7.10-да істеу керек еді. Мә. Мен де ақымақпын. Ойбой, мына енді не видеоны қосқанда қатып қалатын әдеті бар ше. Достар, бірақ біз сыртын істеп қоймай, ішін де істейміз. Болды. Енді осыны ағашпен істейміз. Оп, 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 оп. Негізі, достар, мен видеоға салсам, ана өйстіп бір орында тұрып қала береді екен. Алдында ше ойнап отырдым, бүйтіп қатпады. До того FPS мен 100-ге барып тұрды, қазір FPS 3, 35, 34 болып тұр. Короче, алдында ойнағанмын ғой. Достар, мен бұл ХМС ЛП-ны аз ойнаймын, көп ойнайды деп ойламаңдар. Ей. Мынау не? Ей. Көрдіңдер ма, достар, бұл минут сайын қатады ше. Шешесін қуады екен, ә? Таза үшбұрыш қылайық та, е. Шешең ары. Короче, достар, мына үшбұрышты таза үшбұрыш болмай қалды. Бір жеті онда ойнау керек еді, ема сол кез міне нормально істейтін еді. Бір жеті он әйтеуір. Просто ше, достар, бір жеті онда ойнайын десем, Декакрафтта көп мод жоқ. Ош. Ка, мына видеоны аяқтай салам ше, нервім қатты тиіп жатса. Шешең. Бүйте салайыншы. Ка, достар, ішін істейміз әлі. Короче, не айтайын деп отыр едім. Әкең аузына неғып өйтіп дұрыс қоя алмайсың сен? Мен нервный қылмаңдаршы, мен нервный қылғым. Мынадан сұрасыңдар. Мына ше астыдағы мынау 27 блок деп тұр ғой. Қазір сол 64-ке барады, явно айтайын ше. Әкең аузынан кім сындырған? Короче, надо шығарады, достар. Мына видео мен вообще неғып түсірдім. Видео плит алайық. Кузнеца ұқсасын сәл. Болды, мыналардан құтылдық. Ой, достар, бала. Аликтің өмірі деген айттым ба? Ой, достар, кешіріңіздер, Аликтің өмірі емес. Не ғой? Қалай еді? Бомж, ой, гопниктің өмірі. Бірақ ше, былай, төртбұрышты былай әдемі болып қалды. Или ыңғайсыз болып тұр ма? Бірақ неровно болған, қараңыздаршы. Бірақ мына жері идеально болған. Мына жері, короче, есік істейміз. Өшті қатады, достар, енді. Мен сіздерге енді компьютер бар, бір ютубер емеспін ғой. Жатыр, мына жер тұра берсін. Құдай қаласа, достар, дамып жатсақ, компьютер алып, компьютермен түсіремін. Сол кезде көреміз әлі. Мен атақты болмайды дегендердің бәрін айырамыз, достар. ПКшниктермен түсіремін видеоны. Шеше, енді бірдеме айтсам ше, осы мынадай құрыш көріп. Ешік мына жерден болады. Полын істемеймін да. Хоть есік нормально болайықшы. Мынандай. Болды, нормально. Ой, қатады, достар. Полын істемеймін да. Желание жоқ. Кроваттан нормальный кровать алайық. Ой, достар, үлкен кроваттар қарамай қояйық. Орташа кроваттар қарайық та. Міне, мысалы, жасыл. Оп, идеально тұр. Енді, достар, ете береміз ғой. Пофиг, жел кіре берсін. Ете береміз ғой. Нас қалай етеміз? Маған бір монитор да жетеді негізі. Фиолетовый алайық та. Шешең ар ма? Неғып ұзақ қатып қалды? Короче, достар, мен мына видеоны аяқтайтын сияқтымын ба? Мына жерден байқамай сындырып қойғанмын ғой, шешесі. Адам шығарып жіберді бар ғой. Бір жеті оны да ойнай сала керек. Ема. О, шешесі. Короче, достар, мен видеоны аяқтаймын мынандай. Короче, достар, сіздермен болған мен Қызыр Али. Короче, давайте.